Бүгін Тәжікстан астанасы Душанбеде ТМД-ға мүше мемлекет башылары кеңесінің отырысы өтті. Оған Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев қатысты. Әуелі шағын, кейін кеңейтілген форматтағы отырыстарда ой өрбіткен мемлекет башылары бірқатар құжаттарға қол қойды. Президенттер ақпараттық технологиялар саласындағы қылмыстармен бірігіп күресуге келісті. Сондай-ақ ұйымға мүше мемлекеттер ғарышты бейбіт мақсатта зерттеу мен пайдалану туралы мемлекетаралық конвенцияға қол қойды. Бұл жолғы жиынның салмағы жайында Гүлжан Марқабаева тарқатады. Бұл тәуелсіз мемлекеттер достастығы тарихындағы мемлекет басшыларының 46-шы отырысы. Осы уақыт ішінде ТМД шынымен президенттер деңгейіндегі диалог алаңына айналды. Ұйымға мүше мемлекеттер бұл жолы Тәжік астанасына жиналды. Бекер емес, ресми Душанбе бір жыл бойы ТМД-ға төрағалық етті. Талқыланар тақырып аймақтағы ахуал. Мәселе бар ма? Бар. Бұл жолғы кеңестің төрағасы ретінде мемлекет басшыларын Тәжікстан Республикасының президенті Эмомали Рахмон қарсы алды. Достастыққа 11 ел мүше. Бүгінгі жиынға қатысқандарының саны 8. Түркменстан президенті Гурбаноғлы Бердімұхамедов бұл жолғы отырысқа елдің вице-премьерін жіберді. Ал бұл жиын қырғыз президенті Сооронбай Жээнбеков пен Армения премьері Никол Пашинян үшін алғашқы. Мемлекет басшылары дәстүрлі суретке түсу рәсімін жасаған соң Кохи Самон үкімет резиденциясын жаяу бетке алды. ТМД мемлекет басшылары отырысты шағын құраммен бастады. Алғаш болып, Тәжікстан президенті сөз алып, төраға кезеңінде атқарылған бір жылдық жұмыстың қорытындысын жариялады. Тәжікстан ұйымға төрағалық еткен кезеңде салалар мен кеңестердің 40 шақты отырысы өтті. Олар терроризм, экстремизм, заңсыз есірткі айналымы, заңсыз миграция секілді қылмыс түрлерімен бірігіп күресуге бағытталды. Бүгінгі отырысқа Қырғыз Республикасының президенті Сооронбай Шәріпұлы Жээнбеков пен Армения Республикасының премьер-министрі Никол Воваевич Пашинян алғаш рет қатысып отыр. ТМД мемлекет басшыларының мүшесі ретінде сіздерді қарсы алуға қуаныштымын. Алдағы жұмыстарыңызға табыс тілеймін. Шағын құрамдағы отырыс жабық есік форматында өтті. Дегенмен достастықтың мемлекет басшылары күн тәртібі бойынша байланысты бекемдеу мәселесін талқылап, ұйымның келесі төрағасын бекітті. Бұл міндетті мемлекет басшылары бірауыздан Түркменстанға тапсырды. Мемлекет басшылары шағын форматтан кеңейтілген отырысқа ауысты. Күн тәртібінде екінші дүниежүзілік соғыстың аяқталуының 75 жылдығын атап өту. Бұл осы отырған елдердің ортақ тарихы, ал өткенді құрметтеу ләзім. Он обращен на заботу о ветеранах войны. Бұл құжат әуелі ардагерлерге деген қамқорлық. Қазір барлық ТМД аумағында олардың саны 100 мыңға жетер жетпес қалды. Бұл жоспардың біраз тармағы ардагерлердің материалдық жағдайын дұрыстауға, медициналық қызмет түрлерімен басқа да қажетті шаралардың тізімінен құралған. Отырыс барысында Қазақстан Республикасының президенті мемлекетаралық қатынасты тереңдете түсетін бірнеше перспективалы бағыттарды атап көрсетті. Сауда сатық саласындағы кедергілерді жою, ТМД-ның экономикалық негізін нықтай түседі деді Нұрсұлтан Назарбаев. Сондай-ақ елбасы аймақтың көлік транзиттік әлеуетін толық пайдалану қажет дейді. Достастық елдері ғарыштық зерттеу жұмыстарына, цифрландыру мен туризм саласында серіктестікке екпін беру қажеттігінде ерекше атап өтті. Бүгінгі отырыста елбасының ғарыш саласындағы ғылымды ілгерілету ұсынысы бойынша құжат қабылданды. Мемлекетаралық конвенция ғарыш саласын бейбіт мақсатта зерттеу және пайдалануды көздейді. Подготовки этого документа. Бұл құжат ғарыштық зерттеу жұмыстарын бірігіп жүргізу, жерді қашықтықтан зондтау, навигациялық қамту, астероидты кометалық қауіптің алдын алу, ғарыштық қызмет барысында экологиялық қауіпсіздікті сақтау мәселелерін көздейді. Сондай-ақ ғарышқа ұшу мен мамандар даярлау ісінде бірігіп жүргізуге арналған. ТМД мемлекет басшылары кеңесінің бұл жолғы отырысында 20 шақты құжатқа қол қойылды. Олардың арасында ақпараттық технологиялар саласындағы қылмыспен бірігіп күресу туралы келісім бар. Сондай-ақ тараптар 2019-2023 жылдарға арналған қылмыспен бірлесіп күресудің мемлекетаралық бағдарламасын қабылдауға шешім шығарды. Достастық елдері бірінші рет мұндай ұзақ мерзімге бірлескен бағдарламаны жүзеге асырмақ. Ал қырғыз тарапы кеңес отырысына гуманитарлық салада екі мәселені шығарды. Біз кеңес отырысына екі ұсыныспен шықтық. Оның бірі бәрімізге ортақ жазушы Шыңғыс Айтматовтың 90 жылдығын атап өтумен, екіншісі жақында ғана ыстық көл жағасында өткен көшпенділер ойыны туралы бастамалар. Мұндай шаралар аймақтар халқын мәдени жағынан жақындастыра түсетініне сенімдімін. Сонымен ТМД мемлекет басшылары кеңесінің 46-шы отырысы аяқталды.
мемлекет башылары бетпе-бет кездесіп, 105-100 сөйлесіп, қордаланып қалған мәселелерді бірігіп талқылады. Кейбір сарапшылар тәуелсіз мемлекеттер достастығы өз функциясын толық орында отырған жоқ деген пікір айтады. Алайда құрылғанына 27 жыл өткен ойым өз өміршендігін дәлелдеді. Екіншіден, бүгінге дейін үзбей өтіп келе жатқан мұндай кездесулер ұйымның сұранысқа ие екенін көрсетті. Бұл жолы да достастыққа мүше 11 елдің басшылары түгел жиналмады. Алайда бұл кеңеске кедергісін келтірген жоқ. Президенттер Душанбеден барлық салада байланысты ширата түсуге уағдаласып тарқасты. Себебі келісіп Пішкентоның кете болмайтыны бар. Ал келесі кездесу Ашхабадта. Гүлжамар Қабаева, Әлібек Әлиев, Дулат Ентебеков, президент телерадио кешенінің көмегімен хабар 24 Душанбеден.